Францияның кішкентай қаласынан шыққан бір бала, болашағын тек доптың көмегімен өзгертті. Бүгінде ол әлем футболындағы ең жарқын, бірақ ең күрделі тұлғалардың бірі. Ассалаумағалейкум құрметті көрермендер, бүгін біз Франция ұлттық құрамасы мен Париж Сен-Жермен шабуылшысы Усман Дембеленің өмірбаянын айтатын боламыз. Бейнеролигіміз басталмастан бұрын арнамызға тіркеліп лайк басып кетіңіздер, ендеше бастайық. Усман Дембеле 1997 жылы 15 мамырда Францияның Вьорнон қаласында дүниеге келді. Оның анасы Мавританиядан, әкесі Мали елінен шыққан. Отбасында футбол ерекше орын алды. Кішкентай Усман теледидардағы Зидан мен Роналдиньоның финттарын қайталап, күн сайын доппен жаттығатын. Бірақ бір қиындық бар еді. Ата-анасы оның футболшы болуына сенген жоқ. Сондықтан ол ешкімге білдірмей жаттығып, футбол мансабын Евреукс футбол клубынан бастады. Ал 16 жасында Дембеле Рен академиясына шақырылады. Мұнда ол өз ерекше қабілетін көрсетті. Оң және сол аяғымен бірдей ойнайтын, финттермен қорғаушыларды иесінен тандыратын. 2015 жылы ол Реннің негізгі құрамында дебют жасады. Қарсылас Анже клубы. Ол ойында ерекше әсер қалдырды, ал бірнеше аптадан кейін Генгамға қарсы матчта өзінің алғашқы голын соқты. Содан бастап бәрі басталды. Келесі айларда ол Реннің негізгі жұлдызына айналып, қарсыластардың қорғанысын тас-талқан етті. Дриблинг, жылдамдық, күтпеген шешімдер барлығы оны ерекше етті. Ал небәрі 18 жасында Франция лигасында 26 ойынға қатысып 12 гол соғып 5 ассист беріп, Францияның ең талантты жас ойыншысы атанды. Осы сәттен бастап Еуропаның алып клубтары оның соңына түсті. 2016 жылы Усман Боруссия Дортмундқа 15 миллион еуроға ауысты. Жаңа орта, жаңа мәдениет, бірақ ол еш қорыққан жоқ. Бір маусымда ақ ол Бундеслиганың үздіктерінің біріне айналды. Дембеле жылдам, күтпеген және техникалық ойыншы еді. Ол Обамейянгпен бірге тамаша дуэт құрды. Усман Германияға келген алғашқы күннен ақ жаттықтырушы Томас Тухельдің ерекше жоспарына енді. Тухель оған толық еркіндік берді, сол қанатта, оң жақта, тіпті орталықта да ойнауға мүмкіндік жасады. Алғашқы апталарда ол бейімделіп жүрді. Жаңа тіл, жаңа орта, жаңа жүйе. Бірақ алаңда бәрі оңай болды. Ол өз дриблингін, пас мәдениетін және жылдам шешім қабылдау қабілетін бірден көрсетті. 2016 және 2017 маусымы Дембеленің жарқын маусымы болды. Бір маусым ішінде Усман Дортмундтың басты шығармашылық күшіне айналды. Оның жылдам финттері мен күтпеген пас беру қабілеті қорғаушыларды әбден шатастыратын. Ол Боруссияның әрбір шабуылына шабыт беретін ойыншы болды. Жанкүйерлер оған маэстро Дембеле деп ат қойды. Ол Обамейянгпен бірге тамаша дуэт құрды, біреуі дриблинг шебері, екіншісі гол соғушы машина. Германия кубогындағы триумфы. 2017 жылы мамыр айында Усман өзінің алғашқы үлкен трофейін жеңіп алды. Германия кубогы финалда Боруссия Франкфурттың Айнтрахын 2-1 есебімен жеңді. Ал алғашқы голды кім соқты дейсің? Иә, дәл сол Усман Дембеле. Бұл сәт оның жұлдызының толық жанған шағы еді. 2017 жылы Барселона Неймар Париж Сен-Жерменге кеткеннен кейін оның орнын толтыру үшін Усман Дембелеге 145 миллион еуро төлеп сатып алды. Бұл сол кездегі футбол тарихындағы ең қымбат трансферлердің бірі еді. Бірақ бәрі ойдағыдай болмады. Келген алғашқы айда ақ ол ауыр жарақат алды. Усман бұлшық етінің сіңірі жыртылды. Бірнеше ай алаңға шықпай қалды. Содан кейін тағы жарақат, тағы сын. Испания баспасөзі жаттығуларға кешігіп келіп, кейде видео ойындар ойнап ұйықтамай шығатыны туралы сыбыс тарады. Бірақ оның табиғи таланты ешкімді бейжай қалдырмады. 2018 жылы ол қайта оралды. Жаңа маусым, жаңа жаттықтырушы Эрнесто Вальверде. Усман өз ойынын тапты. Ол Севильяға, Тоттенхемге, Левантеға қарсы керемет голдар соқты. Оның голдары нағыз өнер еді. Жанкүйерлер қайтадан үміттенді. Міне, біздің Дембеле қайта оралды. Бірақ бәрі жақсы болып келе жатқанда тағы да жарақат. Бұл Дембеленің Барселонадағы ең үлкен проблемасы болды.
және сол 2018 жылы Ресейде өткен әлем чемпионатына Франция құрамасымен барды және сол турнирдің чемпионы атанды. Дегенмен ол турнирде негізгі рөл атқармаса да, бұл жеңіс оған үлкен мотивация берді. Дембеле өз мансабындағы қиындықтарды жеңіп, қайтадан мықтылардың қатарына қосылуға тырысты. 2019 және 2021 жылдар аралығы Усман үшін ең ауыр кезең. Қайта операциялар. Сонымен қатар, клуб ішінде тәртіп мәселелері көтерілді. Ол кей жаттығуларға кешігіп келді, кейде тіпті ұйықтап қалған. Испан баспасөзі оны тәртіпсіз жұлдыз деп сынады. Алайда оны қолдаған адамдар да болды. Лео Месси мен Антуан Гризманн оның талантын жоғары бағалап, ол тек уақытқа мұқтаж деді. 2021-22 маусымы Барселонаға жаңа дәуір келді, Хави Эрнандес бапкер болды. Көпшілік Дембеленің кететініне сенімді еді, бірақ Хави оған тағы бір мүмкіндік берді. Мен Усманға сенемін. Ол әлемнің ең мықты қанаттарының бірі бола алады, деді Хави. Дембеле бұл сенімді ақтады. Ол жарақаттан айығып, бұрынғы жылдамдығын қайтарып, команданың үздік ассистентіне айналды. Сол маусымында ол небәрі жарты маусым ойнаса да 13 ассист жасады. Ла Лигадағы ең көп нәтижелі пас иегері атанды. Жанкүйерлер оны қайтадан сүйе бастады. Алайда ол Барселона клубынан кетуді ұйғарды. 2023 жылы тамыз айында ол туған еліне, Францияға оралды. Пари Сен-Жерменмен 5 жылдық келісімшартқа отырып, жаңа кезең бастады. Жаңа клубта оның рөлі маңызды болды. Ол француз клубына қосылып, жоғары талаптар мен мақсаттарға сай ойнай бастады. 2023 және 24 маусымында ол париждіктер сапында өнер көрсетті. Алайда шарықтау шегі 25 жылғы маусымында келді. Париж Сен-Жермен Лига 1 чемпионатын, Франция кубогын және ең бастысы УЕФА Чемпиондар Лигасы турнирін жеңіп алды. Дембеле сол маусымда жеке көрсеткіштер бойынша да жоғары деңгейге көтерілді, көп гол соқты, көп нәтижелі пас берді. Мысалы, целдер мен пастар бойынша үздіктер қатарында болды. Сонымен бірге Чемпиондар Лигасында шешуші сәттерде жүрді. Хет-трик жасап, команданың ірі жеңіс жолында маңызды рөл атқарды. Осы жылдың 22 қыркүйегінде Дембеле алтын доп жүлдесін, яғни әлемнің үздік ойыншысы сыйлығын жеңіп алды. Оның бұл марапаты Париж Сен-Жермендегі командалық табыстарымен, жеке жоғары өнімділігімен тығыз байланысты. Марапат кезінде Дембеле: "Бұл жеке сыйлық болса да, шын мәнінде топтық жеңіс" деді. Міне достар, осымен Усман Дембеле туралы дайынлаған бейнеролигіміз өз мәресіне де жетті. Ұнаса лайк басып, пікір қалдырып, арнамызға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ендеше келесі кездескенше сау болыңыздар.